Тарих агай. Құрметті достар, Дін Мұхаммед Қонаев пен Мерлин Манро кездескен деп айтсам, не сандырақ, мына бала не айтып тұр? Ол тағым Манро деген сұрақтарды маған қоятын шығарсыздар. Мерлин Манро дегеніміз, міне, суреттегі әйел. 50-ші және 60-ші жылдардағы Голливуд жұлдызы, актриса, күллі жігіттің арманы десек болады. Міне, Мерлин Манро мен Қонаев кездескен. Жарайды, көпке созбай, қалай болғанын дұрыстап айтып берейін. 1960-шы жыл. Алдарыңызда тұрған суретте Қонаев премьер, жанында Леонид Брежнев, екеуі кейіннен жақын дос болып кетеді. Брежнев Қонаевтың Алматыдағы үйіне бірнеше рет барған. Жарайды. Тақырыптан ауытқымайық, айтпақшы. Сурет Алматы қаласындағы қазіргі КБТУ ғимаратында түсірілген. Ол кезде үкімет үйі. Дәл осы жылы Қонаев совет делегациясымен АқШ-қа барды. Мына суретте Қонаев АқШ-тың 39-шы президенті Дуайт Эйзенхауэрге сыйлық беріп тұр. Жандарында делегация құрамындағы адамдар. Міне, мына суретте бейресми кездесуде Манро Хрущевтің әзілдеріне күліп отыр. Қонаев әрине суретте жоқ, бірақ протокол бойынша екеуінің кездескені 100%. 1960 жылдың қаңтар айында ол АқШ-тың 23 қаласында болып, әртістермен, қоғам қайраткерлерімен кездескен. Ең қызығы Рокфеллермен түскен суреті де бар. Міне достар, бүгінгі тақырымыз осындай. Тағы да қызықты мақалалар оқыңыз келсе, esshistory.kz сайтына кіріп, қызықты мақалаларды таба аласыз. Тарих ағай.